Нартай ауылынан бастайын. Нартай аруағына сейіп деп келіп атыр. Ой, бәрі. Адекең деп келіп атыр. Иә. Саған түшке қазір бастаймыз. Еліге бар, кетті. Ең алдымен елді елмен таныстыратын, халықты халықпен жақындастыратын олардың мәдениеті, әдебиеті, өнері болады. Мінекей сол өнерді жасайтын, өнер халықтыкі болса, соны жасайтын жеке адамдар болады. Мысалы жаңағы дүниесінен ашады өлең мен жер қойында кірер денең десек, сол әнді туғызатын кім? Ол композитор. Мінекей сондай талантты, сыр бойы талантқа бай, мінекей сондай сыр бойының талантты жастарының бірі Аманбай Өтебаев. Аманбай Өтебаев ол әрі композитор, әрі ақын, әрі әнші. Ол 1948 жылы дүниеге келген, Жаңақорғанда қызмет істеген, кәсіптік техникалық училищені бітірген, Түркістандағы техникумды бітірген, индустриалды. Бірақ оның ауыл шаруашылығына бармай, кейіннен өзі ән өнер оның бейімделген жолына қарай бейімделіп, өзі осы өнер жолына тартқан, сондықтан да ол мына Жетісайдағы музыка училищесін бітірген. Аудандық мәдениет бөлімінде біраз жыл автоғылым меңгерушісі болып қызмет істеді. Қазір Төменарықтағы музыка мектебінде терме класының жетекшісі. 50-ге тарта әні бар, әртүрлі тақырыптарда жазған. Мінекей сол осы ән сапарын біз көршілес жатқан, көршілес бірге осы Шиелі ауданынан бастағанды біз жөн көрдік. Бірақ мынау осы Шиелде бүгін денсаулық болса кешке осы сағат 5-6-ларға аудандық мәдениет бөліміне жоспарластырып отырмыз. Бірақ біз мына жолдан Нарекеңнің ауылын, Нартайдың ауылын аттап кетуді әулиені аттаған оңбайды дейді ғой. Мінекей сондықтан алдымен Нарекеңнің ауылына барып, адамдар еліне, халқына сәлем беріп, өнерін көрсетіп, сіздердің ақ баталарыңызды алып, Нарекеңнің әруағын риза қылып бас иіп қайтпа қоймен келіп отырған жағдайымыз бар. Енді еліде атқан қарғам бар, ел үшін ел еңбегін арнаған бар, бұл жерден шықса бір ай Нартай ақын аударған мұңғыр түнде қалмаған бар, сүйсінтіп өлеңімен ырзағылар, белгілі Шиелінің ұл қызы бар, шыққан жер күйші төген ән шәбіләш, сондай ақ ән әдемі ән мырза бар деп келіп отырмыз ағайындар. Мінекей енді өнерсіз адам бақыт таба алмайды, биікке онсыз қанат қаға алмайды. Әр ақын, әр сазгер, әр әнші қол соғып қарсы алайық Аманбайды. Туған елді ау тебіретті, жүр ғой әдау сырнайын.
Ayın nar babam, menim gelin şarlagam. Eli güngel ansayda ususun daral kan bağam. Eli güngel ansayda ususun daral kan bağam. Adleş bin arzullu шашша енді ретінде жөнмеден тұрған сияқты сол мәрекенің шәкірті болған өзінің көзін көрген тәлім тағылымын алған біздің ортамызда да үлкен ән сұлқары Асулла ағамыз бар. Сахна төріне Асулла Молжігіт шақыра өзінің бір тілек ауыз тілегін айтып содан кейін ән сәлемін жолдаса артықымыз. My book shall I come with Yeah.
тілеп тұрмыз мейманның құтты болсын қадамдары. Келіпсің тұзан айда бақал біздің елде еген, әм қонақтан қалған жүр. Анам бай айналайын ейдәй ағам, қаларым өзі өзіне ой, ақау өрмелерді. Мәнеке, сіздегенде төр дайынды, қалың ел күткенде ем ыңғайынды, шырқап бір жіберердей қарап тұрсын, аласап жанымдағы сырдайынды, қалдырмай бәріндағы дізгейінде, болғанда мынау тұрған музейінде, өзіңмен ауылдарды аралап кеп тұрғандай болдық бүгін өз үйінде. Жырмен жан жоқ елде ұғыспаған, кең далам әніменен тыныстаған, шашасын шаншалмаған дүлдүлдің тізгінін қосөнердің нығыстаған, ән салсан өлдіріп құлақ күліп аққан, қамыста бас тиген құтаққан, елікте тұрағанып құлақ болсын дауылда ішін тартып тыным таққан. Дірестіп бәлкім сезім жүріп өтер, ән салсан сұлу мұрқын жымып өтер, біздің бір қарайды сондай кезде көзінің астымен кейін шектер. Ел ұлын құрметтеген нағосындай, оқпеттің алталаштың баласындай, салғанда шырғанын аспанда сөздерінде тұрмала қарасындай, ән салсан шаршы тоқта шаршын алдым, тұрдың қағылдауын қоршан алдым, жамылдың үзілер жалғастырға кеттің жолы жүлдірден салдым, кеттейді асын дейінен көп ойынан, жалғасып жатыр тойын бір ойынан, өзінде емсілдеген әнекерді, тұрмаса қайдан тұрмас сыр ойынан, Алла ұзын назарын алаңдатар, жұқпайлар кейін әсіне қазанатырар, бірдерінде шығарымен иығына, жүрінің бүлінде қорғанбар. Мұна өнер қалық түсірге керіп айтпаған ғой, мұны дейді. Бір әнімізден кейін бір әніміз орындалып жатыр. Бұрын соңды біз естіген керемет жақсы әндерімізді естіп жатырмыз. Біз сіздің негізінен бір-ақ әніңізді осы елдің халықтың алдында көп айтып жүрген, халықтың аузында жүрген популярный болған әніңізді айтып жүретін еді. Осы дағы ағайындар әлгі Гүлфара деген әніңізді, соны әлде сол тамсана күтіп отыр, қашан естеміз, сол ән қашан болады екен деп. Ендігі сол айтар тілегіміз, сол әнге етіраз жетпеген деп тыңдарып осы күтіп отырмыз. Арман қалайсыз, сол ән деппеміз сізе. Енді мана өмірімізден түскен осындай бір тілек болды. Бұл тілекке орындауға әбекең дайын. Ол әбекеңнен алғаш жарқ етіп халыққа танылған әні Гүлсара. Орындайтын Ботагөз Тантасова. Қалқалайық. Yeah.
Ашылып тұрсың.